Бастаймыз ба? Ассалаумалейкум құрметті достар. Бұл Жанайдар Болатбекұлы YouTube арнасы. Біз барған мектеп жобасы. Біз сіздермен қайта қауышқанымызға өте қатты қуаныштымыз. Себебі біз жобамызды жалғастыратын болдық. Көрілім саны өте жақсы болды. Осының алдында Абай атындағы жалпы орта білім беретін мектебін түсірген болатынбыз, Сарыкөл ауылына барып. Мінекей бүгін біздер Жаңақала ауданы, Жаңақала ауылында орналасқан нөмірі 3-ші жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің табалдырығында тұрмыз. Сіздерге бүгін біз осы нөмірі 3-ші қазақ мектебінің жай-күйін, жалпы ішкі көрінісін, талантты оқушыларын, білімді оқушыларын, мұғалімдердің сабақ процесін барлығын көрсететін боламыз. Уәде етеміз. Сол себепті тегін лайк пен тегін пікірден тартынып қалмаңыздар, каналға жазылыңыздар, қоңыраушаны басыңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Ендеше нөмірі 3-ші жалпы орта білім беретін қазақ мектебін бізбен бірге көріңіз, саяхаттаңыз. Құрметті достар, көрермендер, біздер нөмір 3-ші мектептің 2-ші қабатында тұрмыз. Осының алдын айтқан болатынбыз, бұл мектепте талантты оқушылар, білімді оқушылар өте көп. Соларды сіздерге көрсетеміз, назарларыңызға ұсынамыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Менің атым Шайдуан Жаңғырхан. Мен номер 3 жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің 8-ші Б сынып оқушысымын. Мен қазақ мектебінде робототехника үйірмесіне қатысып жатырмын. 6-ші сыныптан бері қатысып келе жатырмын. Бұл үйірменің жетекшісі Жұлдыз Қалиоллақызы. Біздің үйірменің қызығы мұнда тек қана роботтар емес, соны программалау және құрастыру және болашақта жарыстарға қатысу. Қазіргі робототехникадан құрастырған жұмыстарымның бірін көрсететін болсам, мінекей, бұл робот клеш сияқты заттарды ұстап алып, бір жерден екінші жерге тасиды. Мысалы, міне. Және берілген нүктеге алып барып қояды. Мысалы, заводтарда да осындай роботтар қолданылады. Нүктеге алып барып қояды. Тағы да басқа заттарды іздейді. Мен Мергенғалиева Айымгүл, номер 3 жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің оқушысымын. Мен ғылыми жобаларға қатысқанды жақсы көремін. Менің ғылыми жобадағы жетекшілерім Насибуллина Ботагөз, Жұмасалихова Қарагөз апайларым. Біздің мектепте ғылыми жобаға менен басқа қатысатын оқушылар өте көп. Олардың барлықтарына сәттілік тілеймін.
Құрметті достар, көрермендер, мінекей өздеріңіз көріп тұрсыздар, біздер нөмір 3 жалпы орта білім беретін мектебінің кітапханасының ішінде тұрмыз. Оң жағымда ұлы Абай атамыз, ал сол жағымда мен қазақпын деп жырлаған Жұбан Молдағалиев атамыздың суреті тұр. Өздеріңіз білесіздер, биыл Абай Құнанбаевтың туғанына 175 жыл, еліміздің көлемінде, республика көлемінде, жалпы халықаралық деңгейде тойланып жатыр. Ал Жұбан біздің жерлесіміз, Ақжайықтың жұбаны, жыр жұбаны деп атау берген Мен қазақпын деген поэма жазған. Мінекей осы ақын бабаларымызға, ақын аталарымызға деген құрметтің ерекше екендігін көріп тұрмыз. Ендеше осы біз барған мектеп жобасының 3-ші түсірілімінде нөмір 3 жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің кітапханасына бірге сапар жасайық. Тамашалаңыздар, үзбеңіздер. Құрметті достар, мінекей Жайдар Болатбекұлы YouTube арнасында біз барған мектеп жобасының 3-ші түсірілімі. Дәл қазір біздер нөмір 3 жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің 2-ші қабатының дәлізінде тұрмыз. Жалпы бұл мектепте сабақ беретін, білім алатын, жалпы қызмет жасайтын жандардың барлығы да талантты, өз істеріне тиянақты, білімді, жан-жақты, ендеше кезекті, тәжірибелі ұстаз бен жас маманның пікіріне берсек. Номер 3 жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Айсын Қуан қызымын. Сыныбында барлығы 21 оқушы бар. Яғни қазір штаттық режимде оқуға байланысты түске дейін 11 оқушы, түстен кейін 10 оқушы оқиды. Онлайн оқитын оқушым жоқ. Маскамен келіп, арақашықты сақтап, күнделікті тапсырмаларды орындап жүреді. Ендігі болашақта осы қауіпті індеттен құтылып, дәстүрлі сабаққа оралсақ деген тілегім бар. Мен Сартенова Асылжан Мелісқызы Жаһанша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледжін биылғы жылы тәмамдап, қиындығы мен қызығы қатар жүретін ұстаздық еңбек жолымды номері 3 жалпы орта білім беретін қазақ мектебінен бастадым. Қазіргі уақытта 3-ші Б сыныбына сынып жетекшілік етем, тәлімгерім Измулдина Ақтоты Нұрболатқызы. Мектебімізде жас мамандар қатары жыл сайын толығып отырады. Сол себепті
ұжымға тез сіңісіп, оқушыларға үйренісіп кету оңай болды. Маған ұстаздық қызметте жұмыс жасаған өте қатты ұнайды. Құрметті достар, көрермендер, мінекей біздер нөмір 3 жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің 2-ші қабатының дәлізінде тұрмыз. Қазір сіздерге 2-ші қабатта орналасқан кабинеттерді және де туды, елтаңбаны, әнұранды көрсететін боламыз, және де тағы да басқа әдемі жерлерін көрсетеміз. Жалпы бұл мектепте карантин режимінің талаптары өте жақсы сақталған. Бастауыш сыныптағы оқушылар карантин режимде оқып жатыр, офлайн түрде. Сол себепті біздің көңіліміз толды. Бұл мектепке беретін бағамыз 5. Құрметті достар, мінекей нөмір 3 жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің 3-ші қабатындамыз. Жалпы бағана басында айтып өттік, бұл мектепте карантин режимінің талаптары мықты сақталған, барлығы талапқа сай. Мінекей өздеріңіз көрсеңіздер, жерде крис, яғни X белгісі белгіленген, көкпен, қызылмен, бұлардың барлығы ара қашықты сақтауға арналған. Мінекей жүріңіздер, сіздерге көрсетейін. Бұл жерде қолды қалай тазалау керек, сол жөнінде нұсқаулығы бар. Және де мына жерден оқушылар, мұғалімдер қолдарын антисептикпен жуып, және пайдаланылған өздеріне керек емес маскаларды, қолданылған масканы мына қорапшаға тастайды. Жалпы айтайын дегеніміз, бұл мектепте карантин режимдері сақталған, яғни оған барлықтар жағдай жасалған, оған біздің көзіміз жетті. Құрметті достар, біздер дәл қазір 3-ші қабатта тұрмыз. Жалпы айтайын дегеніміз, бұл мектепте білімді жандар, өнерлі оқушылар өте көп екен. Мысалы, Еркебұлан Ғұмар, Айымгүл Саматқызы сынды оқушыларды көрдік, және Жаңғырхан есімді оқушыны көрдік. Бана роботтарды құрастырып біздерге көрсетті, жалпы әндерін айтты, өздерінің ғылыми жобаларын таныстырды. Біз өте қатты ризамыз, көздерінде оты бар. Мағжан сенген жастар осы 3-ші мектепте оқиды деп нық сеніммен айта аламыз. Құрметті достар, біздер жалпы бағдарламаның басында естеріңізде болса сіздерге уәде еттік, жалпы мектептің ішкі көрінісін сіздерге көрсетеміз деп. Дәл қазір біздер 3-ші қабатында тұрмыз. 3-ші қабатты бізбен бірге тамашалаңыздар. Қоңыраушаны басып каналға жазылып қойыңыздар.
Нөмір жалпы орта білім беретін қазақ мектебінде даярлық сыныптар және 5-11 сынып аралығындағы оқушылар қазір онлайн мектеп платформасы арқылы қашықтан оқытылып жатыр. Қазіргі таңда мектепте 1-ші және 4-ші сынып аралығындағы бастауыш сынып оқушылары кезекші сыныпта 2 кезеңде дәріс алып жатыр. Мектеп қызметкерлері карантиндік режимді қатаң сақтап жұмыстанып жатыр қазіргі таңда. Енді өзім салам бойынша тәлімгерлік саласында мектепте оздырылатын мерекелік шаралар онлайн форматта әлеуметтік желілер арқылы, Facebook, Instagram желілері арқылы қазіргі таңда таратылып жатыр. Мектепте оқушылар топтасып ойын және де мерекелік шараларға қатыспайды. Және де айта кететін, біздің мерекелік шараларымыз YouTube арнасында көрсетіледі. Алихан Декартұлының бастауымен бірінші алғашқы қоңырауды түсірген болатынбыз онлайн форматта мерекелік концерт ретінде. Және бұл концертіміз аудандық білім беру бөлімінің және облыстық білім беру бөлімінің көңілінен шығып, жоғары баға алған болатын. Одан кейін де қазіргі таңда ұстаздар күні, балалар күні, соңғы қоңырау деген сынды мерекелік іс-шаралар YouTube арнасында жасақталған. Құрметті достар, көрермендер, жалпы сіздермен қызықты ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Нөмір 3-ші жалпы орта білім беретін қазақ мектебі 100 мектеп, 100 аурухана жобасы аясында салынған алғашқы мектеп. Яғни ең бірінші болып, осы бағдарлама аясында осы біз тұрған нөмір 3-ші жалпы орта білім беретін қазақ мектебі салынған екен. Құрметті достар, мінекей біз барған мектеп жобасының 3-ші түсірілімін жалпы түсіріп жатырмыз. Аяғына да таяп келді. Сіздермен тағы да бір ақпараттармен бөліскім келеді. Жалпы осы біз отырған нөмір 3-ші жалпы орта білім беретін қазақ мектебі аудан көлемінде оқушы саны ең көп мектептердің бірі болып табылады. Сыныптардың іші тазалығы барлық жағдай жасалған, тазалық сақталған, карантин режимдері толықтай сақталған, яғни әрбір партада, 2 кісілік партада 1 адам отырады, бір жағында оқушы отырмайды, яғни арақашықтықтар сақталған. Және де бір ерекшелігі, мінекей бір оқушыға арналған, яғни 1 кісілік парталарда бұл мектепте бар. Барлық құрал жабдықтар, оқу құралдары, жалпы одан кейін кітаптар барлығы толықтай қамтамасыз етілген. Оқушылардың саны қаншалықты көп болса, соншалықты білім сапасы да мықты деп айта аламыз. Құрметті достар, біздер айтып өткен болатынбыз, нөмір 3-ші жалпы орта білім беретін мектебі 100 мектеп 100 ауруханасы жобасы аясында салынған ең алғашқы нысан деп. Соны сіздерге көрсетейік. Ол бірінші қабатта жалпы кіреберісте жазылып тұр. Әйгілі Бауыржан Момышұлы атамыз баланың у-шуынан асқан музыканы ойлап табу мүмкін емес деген екен. Мінекей, 1-ші сыныпта, жалпы 2-ші сынып, 3-ші, 4-ші, жалпы айтқанда бастауыш сыныпта оқитын оқушылар өздерінің үйлеріне тарап бара жатыр. Бұл жерде абыр-дабыр у-шу болып жатыр, бірақ соның барлығы тәтті, соның барлығы құлаққа керемет, көрер көзге сондай сүйкімді көрініс. Еліміз осы қауіпті індеттен, дерттен аман есен шықсын. Бұйырса барлық оқушылар мектептеріне аяқтай келіп, дәстүрлі сабаққа кері оралсын деген өзімнің тілегімді жеткізгім келеді. Мектеп кеме білім теңіз дейді дана халқымыз. 40 жылдық сәлемге лайықты ұстазың бір әріптік білім берсе деп жырлаған екен ақын аталарымыз. Сол айтқандай бүгін біздер мықты мектепке келдік. Бұл мектептің атауы нөмір 3-ші, тағы да естеріңізге сала кетеміз, нөмір 3-ші жалпы орта білім беретін қазақ мектебі. Бұл мектеп Жаңақала ауданы, Жаңақала ауылында орналасқан, оқушы саны өте көп. Бұндағы оқушылардың барлығы да жан-жақты, талантты, білімді. Бүгін біздер түсірілімге өте қатты көңіліміз толды. Ішін араладық, сіздерге уәдемізді орындадық. Енді мектеп ұжымына және мектеп директорына, осындағы жалпы шығармашылық ұжымға біздер толағай табыстар тілейміз. Келесі түсірілімдерде жолыққанша қош сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған түсірілім тобы және де Жанайдар Болатбекұлы YouTube арнасы. Бізбен бірге болыңыздар, арнаны алыстамаңыздар, жазылыңыздар.